Дария, сәлем, достар! Дарияны қараңдар, не істеп алғансың сен ерніңді? Кәне, ё-моё, кімнің помадасы ол? Алынам. Неге аласың? Ұрсады ғой қазір. Қоямын. А? Қояйын. Салып қояйық, жүр. Жүр, тез, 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 жүр, салып қояйық. Жүр, тез, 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 салып қояйық. Мынау деген Аруна тәтенікін алып алыпты. Тез, қаштық, жүр, қаштық. Дарюша, сен неге ерніңді қып қызыл қылып бояп ағасың? Қазір папаң ұрсады ғой енді. Дария, сок берші. Сен де бояп ағасың ба? Иә. Ой. Дария, сок берші. Мына жақты ғой. Мә, мына жеріңе жадыға жағып алыпсың ғой шынымен де. Дұрыс бояп алмайсың ба сен? Дарюша күшті бояп алыпты өзі. Бүгін садикте не істедіңдер, айтыңдар? Садикте ойнадық. Не ойнадыңдар? Не өттіңдер садикте бүгін, Дария? Дария, берсеші, бөлісіп ішіңдер. Бөлісіп іш. Дарюша, бүгін садикте не өттіңдер, айтшы? Мен кәмпит жедім. Кім берді саған кәмпит? Апай. Ойбай, садикте кәмпит берген несі? Тістері құриды ғой. Жарайды. Немене жарайды? Болмайды, қазір апайға звондаймын да ұрсамын. Әкеші телефонды. Шығамады ғой. Тісің құрттап кетеді. Әкеші ана телефонды, апайға звондайын. Анау телефонды, Еркежан. Ана жерде көп телефон тұр, соның біреуін әкел. Бізде көп телефон бар. Қайсымен? Мынаумен звондайын ба? Тағы да әкел, андағымен звондайын. Екеу апай бар. Міне, міне. Иә, қазір. Алло? Ұлбосын апай, сәлеметсіз бе? Сіз неге Дарияға кәмпит бересіз? Мына жақта жөтеліп, тісі ауырып, жылап жатыр. Сіз бермеңіз кәмпит, иә ма? Жыласа, жылай берсін. Мен саған. Жылайды ма? Айқайлай ма сізге? Айқайлай берсін. Укол салыңыз сол кезде. Әй, жала. Укол салсаңыз, тып тыныш жатады, сосын жыламайды да. Кәмпит бермеңіз, жарай ма? Жамайм. Иә, кәмпит беріп беріп, ана тісінің бәрі құрттап кетіпті. Құтаға жоқ. Ауырып жатыр. Құтаға жоқ. Жақсы, онда сау болыңыз. Ертең садикке әкелем Дарияны. Кәмпит бермеңіз, иә? Жақсы. Еркежанға бере беріңіз. Еркежанға болады кәмпит бере беруге. Мама, маған болады ғой. Дарияға болмайды кәмпит. Аха, жақсы. Сау болыңыз. Қарасай, қарасайшы. Қарасайшы, өтірік телефон ғой. Дария, өтірік пранк қой, пранк саған, пранк. Мынаны қара. Пранк қой. Жарайды, кешірші, кел, кешір, жарайды, кешір, кешір. Бол. Пранк қой, мынаны қара, мама саған пранк жасады. Мынаны қара, өтірік телефон ғой, мынаны қара. Өтірік телефон ғой. Ол Арунанікі. Арунанікі ма? А, жарайды. Ренжіме сен, иә? Оны пранк дейді. Біз саған пранк жасадық. Біз саған пранк жасадық. Жүгір, достарға көрсетші, сенде қандай телефондар бар. Анау жерде сенің көп телефондарың бар ғой. Алып кел да көрсет. Мынау Еркежан мен Дарияның ойыншықтары жиналмайды. Өйстіп шашылып тұрады. Кел, мына жерге әкеп көрсет, кел. Вау. Мынау чехол, иә, жаңа, ой, мынау телефон, иә, жаңа біз апайға звондаған, иә? Мынау. Мынаның аты қандай? Не істейді оны? Көрсетші достарға. Қайтып ашады. Қайтып звондайды онымен, көрсетші. Қайтып звондайды онымен, көрсет. Я, осы. А, қайтып басады ғой мына кнопкасы. Мынау бұрынғы біздің кездегі телефон. Кәне, көрсетіп жіберейін. Қазір бұндай телефон жоқ шығар вообще, иә? Мен көрсетейін? Кәне. Мынандай бүйтіп Басасың да, бүйтіп номер набирать етесің, 8701 деп. Сосын мынаны басасың да, бүйтіп звондайсың: «Алло». Алло. «Алло, да, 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 да», – деп. Сосын сөйлесіп болғаннан кейін жабасың да, қалтаңа саласың. Кіп кішкентай, Достар, компактный. Қараңдар мен. Көрдіңдер ма? Зарядкасы мынандай домалақ, а, жоқ, мынандай екен. Мынау наушник тағатын жер екен, иә. Достар, қараңдар, мынандай жерге Саған кім берген оны, саған? Маған Мадина жеңгем берген. Кім? Мадина жеңгем. А, Мадина жеңгең ба? Міне, ішін көрсетейін. Давай, көрсет. Мына жақта карандаштар Мә, тұрады. достар, қараңдар, Еркежанды жеңгесі алдында подарить еткен. Мына жерде, вау, Дарюша да бар. Кәне, сырт екеуінің бірдей ма? Жоқ. А, разный екен, иә. Сенікі мынау кім? А, принцесса. Аты кім? Менікі. Атын білмеймін. Ариэль. А, Иә? Ариэль. Сенікі кім, Дарья? Сенікінің аты, мынаның аты кім? Принцесса кім? Принцесса Жактай. София. София. Аха, давай қазір ашайық. Аш, көрсет достарға. Ну, Дарюша, конечно, бәрін ішін деген мынаны жағып жағып езіп тастаған. Карандашының екеуі жоқ уже. Мынаны мына краскаға салғаннан мынау қара карандаш көк карандаш болып кеткен. Ужас, болып кеткен бәрі. Только розовый. Сосын мына ұштағышты пайдаланған, мына жерде бір заттар жоғалып қалған уже. Блесктің біреуі жоқ. Мынаны Жоқ. Бояп бояп, өзіне ұнамағандарды бұл деген қайшымен қиып тастайтын әдеті бар, иә. Не істедің мынаны? Боядым. Сосын? Мына қысқаны жағып. Аха, сосын? Сосын кет жағып. Мынаны не істедің? Ящик. Аха, мынаны не істедің? Қидым. Не үшін қидың оны? Давай, Еркежандікін көрейік енді. Міне, А, мына жақта. Еркежан енді үлкен қыз болғандықтан, бұл әдемі қылып бояйды. Кәне, көрейік, мына немен боядың? Карандаштармен ба? А, еще краскамен, иә, бояуға болады. Мынау қоңыр түспен боядың ба? Достар, мынаны просто мен адамның суреті деп ойлап қалдым да, басқа сурет екен, персик. А, қайсысы, мынау ма? Иә, персик. Ну, ұқсап. А, сен сосын боямадың ба? Иә. Бұны бүйтіп бояйсың да, бүйтіп қолыңмен бүйтіп істесең, адамның түсі сияқты болады. Ну ладно, румяна сияқты болып қалыпты, иә, бетінде. Иә. Сырғасын бояп қойыпты. Күшті ғой, көйлегін әдемі қылып бояпсың. Қолын бояпсың, иә? Ол не, андай ша не ғой, қол, қолбақ. Мына жерде мынандай принцесса. Мынаның аты кім? Апа не? Белоснежка. А, Белоснежка. Белоснежка и семь гномов деген не бар ғой, соның мультиктағы ғой. Басында мындай повязкасы бар, шашы қара, дұрыс бояпсың, иә, бәрін? Иә. Так, мынау кім еді? Ұмытып қалдым мен. А, анау ғой Бағанағы ма, Ариэль ма? Ана, Ариэль. Мынау. А, мынау ма? Атын білмейді екенмін мен. Мынаны енді краскамен бояпсың, иә? Иә. Жаман болып қалыпты, иә. Иә, жаман. Ну, сенің фантазияң ғой ол. Мынаны Дарья бояп тастаған барлығын. Ойбай, мынау қайтадан Белоснежка, иә. Байқұстың түрін, быт-шытын шығарыпсыңдар ғой. Дарья ғой бәрін бітісін шығарған. Мынау бізде, я не знаю. Ана аты. русалка ғой. Мына сердечко, сердечко қойып қойған. Сердечко салдың ба? Иә. Вау, өзің салдың ба мына сердечконы? Молодец, күшті жасапсың. Көзінің іші көк екен, иә? Мына жақта просто мен тәтем бояған ғой. Нені бояды? Карандашпен. А, Мына жақта басқасы жоқ. А, болды ма басқа? А, міне, мынаны бояды. Ну, суреттер повторяться ете Дарьяны береді екен, иә. Иә. Мына Дарьяны боясам деп жұмбақ жұмбақ. Соны енді ақырын ақырын мынаның бәрін бояп бітіресің, иә. Әлі көп екен боя алмағандар. Күшті екен мынау, сен жеңге подарить еткен, иә, набор подарка классный. Еще мына жақта міне көз бар. И А, былай, былай. бояндырасың ғой ананы, иә. Міне. Тени жағасың, иә, косметика типа. Классно. Кәне, мен жасап көрейін. Мына просто қатып қалған ба, бір бәле, су құйып тастағансың. Иә. Мынаның еще, мынаның ішінде клей болған. Жарайды, мынаны жақпай ақ қояйық. Мынаның ішінде клей болған, достар. Мына клейді аласың да, бүйтіп көзіне керек жеріне жағасың да, сосын мына блескиді алып, мынаған сепсең, клейдің үстіне барып қатып қалады ол. Күшті. Достар, мен мына розовыймен жаққан. Жоқ. Мына жақта не? Сенде клей жоқ, конечно, сен оның бәрін бүлдірдің клейді. Достар, мен мынаны жаққаннан кейін жаман болып қалды да, потом алып алып саны А, қолмен. Ал, достар, Еркежанның блокноты, Ойбай. Дарияның альбомы ұнаса, лайк басыңдар, комментарийға жазып кетіңдер. Иә. Бұндай блокнот қай жерде сатады екен, тағы да алатындай, иә? Күшті екен, әдемі екен, иә? Кәне, сыртын көрсетші. Мынаны. «Набор для творчества» дейді, «Юный художник» дейді. Міне. Еще менде қойған бар. Мына көрдің ба, бояйсың дейді, міне, карандашын сурет салып. Еще мына жақта бір. Еще бояндырасың дейді. Артында не мынандай. Аха. А, міне, иә. Иә. Жазып. «Аппликатор для макияжа глаз» дейді, жаңа ғана тени жағатында. Сенікі де, иә, сондай. Мама, ашат қой мынамен. Блестки дейді, әне, сухие акварельные Мынау не? краски, клей, точилка, палитра дейді и цветные карандаши бар, еще кисточка бар екен. Кисточка.